Саламатсыздар ма? Жаркент жоғарғы гуманитарлық техникалық колледжінің қашықтықтан білім беріп жатқан ұстаздарына көп көп рахмет, алғысымыз шексіз. Жаман індеттен құтылып, балаларымыз оқу орнына аман есен оралуына тілектеспіз. Гүл Әжіханқызы, 201-топ студенті, Қызыл Шашаның анасымын. Құрметті Жаркент жоғарғы гуманитарлық техникалық колледжінің ұстаздары, елімізде болып жатқан жағдайға байланысты қашықтықтан оқытып, тәлім тәрбие беріп отырған ұстаздарға, Баян Нүсіпбекқызына үлкен алғысымыз шексіз. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілейміз. Біз біргеміз, біз үйдеміз. Сәлеметсіздер ме? Жаркент жоғарғы гуманитарлық техникалық колледжінің ұстаздарына, осынау күнде балаларымызға білім беріп жатқандарыңызға көп көп рахмет. Жаркент жоғары гуманитарлық техникалық колледжінің ұстаздарына, осындай қиын қыстау кезінде біздің балаларымызға алыс жақтан білім беріп, көмектеріңді аямай, күн түн еңбек еткен ұстаздарға мың бір алғысымызды айтқымыз келеді. Осы жаман атау ауруынан құтылып, аман есен балаларыңызбен қауышқандарыңызды тілеймін.